Түркістан облысы Алғабас ауылының тұрғындары қараңғылық құшағында өмір сүріп келеді, өйткені электр желілері әбден тозған. Елді мекендегі жалғыз трансформатордың қуаты жетпей, жарық жиі өшіп қалады екен. Трансформатор 130 ток кемесе 130 вольт. Бұл істемейді екен. Ауылда жарықтың жанғанынан сөнгені көп. Электр қуаты берілгеннің өзінде жарығы тымәлсіз. Кеш батысы мен майшамнан айырмасы жоқ сығырайып сәуле шашқан шамға телміріп отыруға тура келеді, дейді тұрғындар. Лампочка түгілі тамағымызды зор қашып аламыз 7-8-дің арасында. 7-8-дің арасында оға шейін ішіп аламыз да, сол кезде свет жанбай қалады, өшеді мына светтің бәрі. Холодильник вообще істемейді. Осыдан жарты ғасыр бұрын тұрғызылған электр бағаналарының шірмегені жоқ. Жан жағына қойылған тіреумен ғана әзер тұр. Жүзден астам шаңырақ тұратын ауылда тіршілік түн жарымда басталады. Өйткені тұрмыстық техниканы осы кезде пайдаланудан өзге амал жоқ. Кешке таман жүзден ашар болады. Сығырайып тұрады шей. Нан піспейді. Сонда бұрықтап тұрғаннан кейін келіндер нан пісіреді. Свет көпшілік жерде өшеді ғой. Алғабас ауылында тозған электр желілерінің ұзындығы 1 шақырымнан асады. Оны трансформатормен қоса жаңасын ауыстыру үшін биыл әрең дегенде қазынадан қаржы қаралды. Қазір жұмыс атқаратын мердігерді анықтау мақсатында мемлекеттік сатып алу байқауы жарияланған. Бір трансформатордан алып жатқан тұрғындардың саны артып кетуіне байланысты, соған қосымша бұл орнатылған трансформатор есебінде электр сымы тартылғаннан кейін осы проблемалар толық шешіледі. Жобаға сәйкес енді Алғабас ауылына электр қуатының кернеуін реттеу үшін жаңадан 2 трансформатор орнатылмақ. Олардың әрқайсысының бағасы 3 миллион теңгенің төңірегінде. Жауаптылардың айтуынша, бұл жұмыстар биылғы жазан кешіктірілмей аяқталады. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.